Пәкістанның Пешавар қаласындағы мешітте болған жарылыста қаза тапқандардың саны 90 адамнан асты. Қазір олар жер қойына беріле бастады. Тағы 170-ге жуық адам жараланған. Бомба намаз кезінде іске қосылды. Сол сәтте мешітте 260 адам болған, зардап шеккендердің көбі полиция қызметкері. Соңғы мәліметке қарағанда қастандықты тәліптер мойнына алып, кейіннен ол сөзінен бас тартқан. Сондықтан бұл шабуылды кім ұйымдастырғаны әзірге белгісіз болып тұр.